Армысыздар, қалдарыңыз қалай? Утиль сбордың алынатын күні алыс емес. Жақсы жаңалықпен бөліскелі отырмыз жолы. Бұл неден шығып отыр? Бүгін осы мәселені көтеріп жүрген белсенді азамат Санжар Боқаев арнайы мәлімдеме жасады, видео жариялады. Ол жерде жоғары соттан шығып, соттың шешімі олардың жағында болған айтып отыр. Мәселе қалай болған? Жалпы біздің еліміздегі сот принципі бойынша азаматтар сотқа жүгінген кезде төменгі сатыдан бастап бірте-бірте ұтылып қалатын болса, жоғары сотқа дейін барып жүгіне алады. Осылайша 4 рет сотқа жүгініп, Санжар Боқаев, яғни белсенді азаматтар жоғары сотқа дейін жеткен, және жоғары сотта бүгін олар еліміздегі жиналып жатқан утиль сбордың, яғни кәдеге жарату алымының тиімсіз екенін сотта дәлелдеп шықты. Друзья, у нас отличные новости, у нас для вас победа. Мы только что вышли из Верховного суда. Получается, мы выступаем против утильсбора и против сбора за первичную регистрацию, так как это увеличивает стоимость автотранспорта. Это является аргументом со стороны Министерства промышленности сейчас, и мы хотим оспорить этот аргумент. Казахстанцам обещали доступные автомобили, современный отечественный автопром с высокой долей локализации. Для этого нашим государством были субсидированы предприятия и проекты частного автопрома на сумму порядка 1,5 триллионов тенге. То есть государство в обмен на их локализацию сказало: мы вас освобождаем от НДС, КПН, мы вам даем такие преимущества, чтобы вы создали действительно доступный, качественный автомобиль для наших казахстанцев. Санжар Боқаевтың мәліметі бойынша бұған дейін еліміз Қазақстандағы авто өндірісті қолдауға 1,5 триллион теңге бөлген екен. Оған қоса осы утиль сбордан оның үстіне тағы да 1 триллион теңге қаржы жинақталған екен. Это сумма, которая равнозначна строительству 5 автозаводов Toyota с полной локализацией, понимаете? То есть мы могли бы вообще построить 5 заводов Toyota или 5 заводов Hyundai, обеспечить всех казахстанцев своими автомобилями доступными, чего сделано не было. Теперь, что мы имеем на данный момент? Любой автомобиль, произведен в Казахстане, любой марки и модели, он на 40% оказывается дороже, нежели мы его привезем из-за рубежа. Будь это Hyundai, что угодно, Kia, все, что мы производим. Второе, нет ни одной системы утилизации, а с казахстанцев собрали 1 триллион тенге на утильсборы. То есть один из основных аргументов является это уровень локализации. Поэтому мы запросили более подробную информацию по уровню локализации. В итоге вся эта модель оказалась неработающей по истечении этих 8 лет. Анализ показал, автомобильный парк Казахстана за 8 лет устарел на 9 лет. То есть с опережением реального времени мы видим устаревание нашего автопарка. То есть экология ухудшается, никакие показатели, заявленные правительством в рамках развития отечественного автопрома и вот внедрения системы утилизации, они достигнуты не были. Поэтому мы считаем, что вообще промышленная политика правительства в данном направлении полностью провалена. Вынести новое решение, иск удовлетворить, признать незаконным действия министерства по неполному предоставлению запрашиваемой информации, обязать ответчика предоставить информированный ответ по существу обращения. Кассационную жалобу удовлетворить. Прошу садиться. И наконец-то здесь мы добились справедливости. Вот, за что хочется поблагодарить Верховный суд. И я считаю, что это открывает для нас перспективу правовую по 4 предыдущим искам, в рамках которого мы, я считаю, вы все это видели, уже доказывали о том, что весь утильсбор, он несостоятелен. Поэтому мы сегодня дали пощечину Министерству промышленности и этим лысым головам в правительстве. Бұл сот шешімі нені білдіреді? Утиль сбор толық алынып тастайды деген мәселеме деп сұрап жатқандар да бар. Бірақ бұл утиль сбор бітті, осымен болмайды деген нәрсе емес. Соттың берген үкімін көрсеңіздер, сот
өнеркәсіп министрлігіне соңғы нақты есептерін, яғни ақпаратын беруді міндеттеді. Келесі мәселе бұл министрлік қаншалықты осы есепті қалай береді, соған байланысты. Жалпы утилизбордың ақшасы бұған дейін қаншалықты тиімді пайдаланылды немесе пайдаланылмады, осыған байланысты шешім қабылданады. Дегенмен бұл енді осы министрліктің жауабына тікелей байланысты болып тұр. Дегенмен олар толық бұл жерде жеңіп шығады деп айта алмаймын, себебі тиімді пайдаланды деп айтуға да келмейді. Өздеріңіз білесіздер, бұл салада жалпы елімізде жаңа жоғарыда белсенділердің айтқан деректеріне сәйкес те оны көруге болады. Бірде-бір толық жергілікті қосалқы бөлшектер шығаратын зауыт жоқ, 100% локализация жасалған зауыт жоқ. Сондықтан олар толық өздерінің дұрыс жұмыс жасап жатқандарын дәлелдей алады деп ойламаймын. Сондықтан күрес тоқтаған жоқ. Бір қадам утилизбордың және кедендік алғашқы тіркеу жарнасының алынуына жақындадық деп айтуға болады.